Şarkı kaderler körülmen Xabar 24 arnasın tikeli eferinde keşke jabalıklar studiyada men Qasım Qantolbaqlı jene suda aldırmada erkesim Samal Kışan Kırmızı'n öyle andatma. Жолдың жайы жабырқатады. Елде көлік апатынан соңғы 3 жылда 6,5 мың адам қаза тапты. Депутаттар каникулға кетті. Елде 8-ші сайланған парламенттің бірінші сессиясы аяқталды. Көне домбыра көрмекке, дәулескер күйшілердің қолтаңбасы қалған құнды аспаптар көрмеге қойылды. Я қымбатты көрермен аңдатпа айтарымыздан қартты енді рет-ретмен тоқталайық. Алаяқтық және есірткімен күрес күшейеді. Бизнеске айналған қылмыстың тамырына балта шабу көзделіп отыр. Мемлекет басшысы синтетикалық зат өндіретін орындарды түбегейлі жою үшін батыл шаралар қабылдауда міндеттеді. Президент бүгін Ішкі істер министрлігінің кеңейтілген алқа мәжілісін өткізді. Жиында Қасым Жомарт Тоқаев жиіліп кеткен көлік апатына да тоқталды. Жыл сайын ірі елді мекендердің халқынан айырылып жатырмыз деп апаттың себебіне үңілді. Дәл осы тұстан Қорған Қонысбайұлы жалғайды. Азаматтар басына іс түскенде полицияға жүгінеді, арызданады, бірақ сол шағымдары шаң басып жатады. Не керек, құқық қорғау жүйесі бұл міндетті тиісті деңгейде атқаралмай отыр. Мемлекет басшысы алдымен осы мәселені реттеуді міндеттеді. Люди годами обивают пороги различных инстанций. Азаматтар жылдар бойы талай мекеменің табалдырығын тоздырып, нақты жауап таппай шындыққа қол жеткіз алмай жүр. Сондықтан менің тапсырмам бойынша құқық қорғау жүйесін реформалау жөніндегі комиссия қылмыстық және қылмыстық процестік заңнаманы жетілдіру туралы заң жобасын әзірледі. Бұл құжат тергеушілердің және анықтаушылардың жұмысын жеңілдету үшін керек. Елде соңғы 3 жылда көлік апаты көбейді. 9%-ға өскен. Салдарынан 6,5 мың азамат қаза тауып, 55 мыңнан астамы жарақат алды. Мәселен, жаяу жүргіншілердің кінәсінен тек биылдың өзінде 164 жол көлік оқиғасы болған. По сути, мы ежегодно теряем крупные населенные пункты. Шын мәнінде біз жыл сайын ірі елді мекендердің халқынан айырылып отырмыз. Бұл еліміз үшін нағыз қасірет. Біз адамдардың өмірі мен денсаулығы ең басты құндылық екенін үнемі айтамыз. Сондықтан жағдайды түзеу үшін жүйелі шаралар қабылдау керек. Апаттардың көптігі жол қауіпсіздігі деңгейінің автомобильдер санының өсіміне сай келмейтінін көрсетеді. Бұл жол инфрақұрылымына да оның қауіпсіздігіне жауап беретін қызметкерлердің жұмысын ұйымдастыруға да қатысты. Полиция қызметкері азаматты қорлайтын емес, қорғайтын тұлға болуға тиіс. Өкінішке қарай, тәртіп сақшыларының қорғансыз адамдарды қорлаған көз көріп құлақ естіген. Енді мұндай бассыздыққа жол берілмейді. Мемлекет басшысы қатаң ескертті. Тәртіп бұзушылармен заң аясында сөйлесу қажет. Адамды азаптауға, қинауға тыйым салынған тергеу тәсілдерін қолдануға мүлдем жол берілмейді. Әр бір тәртіп сақшысы оны жете түсінуге тиіс. Күнделікті жұмыста осы талаптар сақталса, азаматтардың полицияға деген сенімі артады. Әрине, қоғам тарапынан да құрмет болу керек. Тәртіп сақшысының заңды талабына бағынбау, оған қоған лоқы көрсету, тіпті күш қолдану дұрыс емес. Осында әрекеттерді доғару керек. Есірткімен күрес күшейеді. Жастарды бұзатын бір фактор болса, осы нашақорлық. Тіпті бұл мемлекеттің қауіпсіздігіне қатер төндіретін мәселе. Сондықтан ел аумағында синтетикалық есірткі өндіретін орындарды түбегейлі жою үшін батыл шаралар қабылданады. Алқа мәжілісінде алаяқтық айтылды. Ұзаққа бармайық, жақында туристік компания бір топ азаматты алдап, оларды қажылыққа жіберген, сөйтіп кінәсіз адамдарды Сауд Арабиясының полициясы қамаған. Мемлекет басшысы азаматтарымызға дереу көмек көрсетуге пәрмен берді. Ал кінәлілер жауапқа тартылады. Осындай алаяқ компанияның заңға қайшы әрекеті азаматтарымыздың денсаулығына, олардың моральдық жағдайына және жалпы еліміздің беделіне үлкен нұқсан келтіріп отыр. Бұл жерде әрине адамдардың құқықтық сауатсыздығы да бар. Енді мемлекетіміз, яғни сыртқы істер министрлігі, оларға барынша көмектесу қажет. Ал ішкі істер министрлігі алаяқ компанияның басшылығын, қызметкерлерін заңға сәйкес жауапқа тартуға тиіс. Әділетті қоғам құрамыз десек, дәл осындай өзекті мәселелерді шешуіміз керек.
Соңғы 3 жылда полицияда біраз өзгеріс болды. Бірнеше рет жалақы өсті, тұрғын үй үшін берілетін ақыны алатын тәртіп сақшылары көбейді. Мемлекет басшысы ішкі істер органдарына қолдау көрсетіле береді деді. Жұмыс жеңіл емес. Тұтас елдің тыныштығын қорғау осы азаматтардың мойнында. Тәртіп сақшыларының қызметі оңай емес, бұл белгілі. Күні-түні жұмыс істейтін кездер жиі болады. Қауіп-қатер де бар. Тәулік бойы, яғни 24 сағат бойы сақадай сай болу үшін ерекше қажыр қайрат пен төзімділік қажет. Себебі қиын жағдайға тап болған жандар ең алдымен полициядан көмек күтеді. Офицерлердің арасында кәсіби білікті антына адал азаматтар көп. Сондай қызметкерлер өзгелерге, әсіресе жастарға үлгі өнеге көрсетуде. Осында үздік қызметкерлерді қолдау қажет. Бұдан былай полиция басшылары университеттер мен мектептерге барады, заңдарды жастарға түсіндіреді. Заң бұзудың салдарын көрсетеді. Мемлекет басшысының бүгін берген тағы бір тапсырмасы осы. Әйтпесе кейбір жастар заңды білмейді, ал бұл жауапкершіліктен босатпайды. Құқықтық сауатсыздықтың салдары ауыр болуы мүмкін. Қорған Қонысбайұлы, Артур Гарышников, Құнанбай Қалдыбек, Алмас Омарғалиев, Президент Телерадио кешенінің көмегімен хабар 24. Келер жылдан бастап елде жеке басты куәландыратын құжат беру кезінде міндетті дактилоскопиялық тіркеу қолданылады. Бұл азаматтарға уақыт үнемдеп құжаттарын өз бетінше рәсімдеуге мүмкіндік береді. Жаңа жоба бүгін мемлекет басшысына таныстырылды. Құрылғының ең басты ерекшелігі суретке түсірген кезде адамның бет бейнесін таниды. Бұл заңсыз құжат рәсімдеу фактілерін болдырмайды. Сондай-ақ деректер қорына саусақ ізі енгізіледі. Азамат келесі рет өтінім жасағанда оның кім екені саусақ ізі арқылы анықталады. Ал Абай облысындағы төтенше жағдай кезінде ерлік көрсетіп әскери және қызметтік борышын атқаруда жанқиярлық танытқан азаматтар марапатталды. Мемлекет басшысының жарлығымен 22 адамға 2-ші және 3-ші дәрежелі айбын ордені, ерлік үшін, жауынгерлік ерлік үшін және ерен еңбек үшін медальдары берілді. Жалғастырайық, елде 8-ші сайланған парламенттің бірінші сессиясы аяқталды. Енді депутаттар жазғы демалысқа шығады. Халықпен де кездесіп, сайлаушылардың талап тілегін тыңдайды. Ал бүгінге дейін атқарылған жұмыстар қос палатаның бірлескен отырысында қорытындыланды. Мерей Мұратханқызы толықтырады. Бұл сессиядағы қос палатаның үшінші бірлескен отырысы. Жалпы бүгінге дейін депутаттар 120-дан астам мәселе қараған. 82 заң жобасы бойынша 25-і мақұлданып, оның 13-іне президент қол қойды. Жалпы ерекше атап өтерлігі, бұл заң жобаларының көбіне депутаттардың өздері бастамашы болған. Осы 8-ші сайланымда мәжілісте жасы 35-ке толмаған 13 депутат бар. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар да заң шығару ісіне белсенді араласып келеді. Таяуда инклюзивті парламент депутаттық тобы өз міндетіне кіріседі. Оны Ерлан Әбдеев басқарады. Мен 3 депутаттық запрос жасап көрдім. Барлығы мүгедектігі бар адамдардың тақырыбы бойынша жауаптарына біз қанағаттанамыз, бірақ ойдағыдай емес. Көбінесе жаңағындай өздерінің отписка дейді ғой, жаңағы сырғытпа жауаптарымен жауап беріп жатыр. Иә, қос палата депутаттары мемлекеттік органдарға 306 депутаттық сауал жолдады. Оның 250-ден астамы мәжілісмендерге тиесілі. Алайда жауаптың сапасына көңілі толғандар көп емес. Біз депутаттық сауалдарға халықты толғандыратын өзекті мәселелер көтеріп, сайлаушылардың тілегі мен аманатын жеткіземіз. Өкінішке қарай, бізге толық жауаптың орнына жалпылама, сырғытпа жауаптар жиі келеді. Егер бұл жағдай жалғаса берсе, болашақта депутаттық сауалға ауызша жауап беру үшін біз үкімет мүшелерін арнайы шақыртуға мәжбүр боламыз. Бұл біздің регламентімізде қарастырылған.
Мәжілістің бұл сессиясы бар болғаны 100 күнге созылды. Күзде салық, бюджет, су, сондай-ақ мемлекеттік сатып алу сынды заң жобалары қаралады. Әзірге депутаттар халықпен кездесіп, мың мұқтажын тыңдайды, атқарған жұмысын баяндайды. Ал мәдениет және архив қызметкерлерінің жалақысын арттыруға күш салып жатқан Ринат Заитов мақтанудың болмысына жат қылық дейді. Мынаны істедім, мынаны істедім, мынаны істедім деп. Егер менің істеп жатқан нәрселерімнің елге тиіп болсын, пайдасы тиіп жатса, маған сонсы жетеді. Ал оны бұлдап айту, не болмаса одан бір қайтарым алғыс күту, ол менің болмысымдағы нәрсе емес. Мәжілістің 8-ші сайланымындағы алғашқы сессиясы аяқталды. Көпшілік партиялар мен депутаттардың белсенділігіне тәнті боп жатты. Көзге түсе бермегендер де бар. Мәжілісмендерді сіздер тек қана депутаттық сауалдармен, болмаса бір мінберден айтылған сөздермен олардың жұмысын бағалауға болмайды. Көп мәжілісмендер мүмкін публикаға емес, керісінше концептуалды түрде кабинеттерде үкіметпен жұмыс істеп жатқан депутаттар бар. Әрбір депутат өзінің берген халық алдында уәдесі бар, партияның бағдарламасын іске асыру, президенттің бағдарламасын дағы пункттарға жауап беру сияқты. Сол себептен ол мәжілісмендердің тікелей қолындағы жұмысы. Келесі сессияға дейін 2 ай бар. Халық қалаулылары сайлаушылармен кездеседі. Алдағы отырыстарға күш жинап келуде маңызды. Тамыздың басында бұрын алып қойған депутат болмай тұрып алған Түркияға жолдамам бар өзімнің. Солай. Мен өзім спорт саласынан келгеннен кейін шетелде өзім көп шығып тұрам. Сол себептен маған міндетті түрде шетелге шығамыз. Оны уақытында көреміз. Мен өзімнің алдымда үйде боламын. Келешекте заң жобаларын тәуелсіз сарапшылар алдын ала талқылайды. Бірлескен отырыста сөз алған Ерлан Қожанов құжаттың нөлдік оқылымнан өткізілетінін атап өтті. Осылайша маңызды заң жобалары барлық тараптың сүзгісінен өтеді. Мерей Мұратханқызы, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24. Ал енді жақыннан бірер ақпар. Франциядан 3 күннен бері тыныштық қашты. 27 маусымда көлік тізгіндеген жас өспірімді полиция атып өлтіргеннен кейін жаппай тәртіпсіздік басталды. Ел астанасы Парижбен бірнеше әрі қалада наразы топ ғимараттарды қиратып, өрт қойып полициямен қақтығысты. Бүлікшілердің көздегеніне бұл жөнде әріптесім Ернат Мелсұлы айтып береді тізгін Шартарап айдарында. Қасымхан, расында келер жылы жазғы олимпиада өтетін елден тыныштық кетті. Қалың Бұқара атышулы істі әділетті жүргізуді талап етіп жатыр. Тіпті кейбір шерушілер 17 жастағы нақ үшін кек аламыз деп жазылған плакаттар ұстап алған. Толығырақ бірер сәттен кейін Шартарап айдарында тоқталамын. Атыс болған Нантер қаласы Парижден 11 шақырым жерде орналасқан. Онда 90 мыңдай адам тұрады. Жергілікті тұрғын түсіріп алған мына бейне жазбаны Рейтер агенттігі таратты. Одан екі полицейдің көлікті тоқтатқанын және жеткіншектің әрі қарай жүріп кеткен көруге болады. Нантер прокуроры бастапқы тергеу нәтижесін жариялады. Оққа ұшқан жігіт жаяу жолмен заңсыз жүріп, жаяу жүргінші мен белсебетшінің өміріне қауіп төндірген. Екі сақшы жүргізушіні тоқтатып, көлікті өшір деп бұйырған. Бұған құлақ аспаған ол, көлікті ары қарай жүргізе бергенде полиция бір рет оқ атқан. Офицер алғашқы көмек көрсетуге тырысқан, бірақ жеткіншек жан тапсырды. Негізі қару заңсыз қолданылған. Тергеумен біз жинаған материалдар осыны айғақтап отыр. Соттың да ұстанымы осындай. Оқ атқан полицей уақытша қамауға алынды. Прокурор оққа ұшқан жеткіншектің бұрында бірнеше рет жол ережесін бұзғанын айтады. Бұл жолы қасында тағы екі адам болған. Біреуі жауап алынғаннан кейін босатылған, ал үшіншісі іздестіріліп жатыр. Қайтыс болған жеткіншек 2006 жылы туған. Ол бұған дейінде бірнеше жол ережесін бұзған. Соңғы рет 25 маусымда Нантер сотында жауап берген. 42-те сотқа қайта келуі керек болған. Мерт болған жігітті танитындар тергеушілердің мәлімдемесімен келіспейді. Нантерде мыңдаған адам шеруге шықты. Ереушілердің арасында жергілікті шенеуніктер де бар. Наразы топқа Нахелдің анасы да қосылды. Нахел өте мейірімді болатын. Ол жауыз, басбұзар болған емес. Ол туралы ақпарат құралдарының айтып жатқаны жалған. Оған анасы жақсы тәрбие берді. Қыршын кетті ғой. Ол жол ережесін бұзды. Қашып құтылғысы келді. Бірақ сол үшін оны атпауға болар еді ғой.
Нахелдің кінәсіздігін бейне камералар анық көрсетіп тұр. Егер осы камералар болмағанда, ол бұған дейінде ереже бұзып полицияға ұсталған деп, бұл істі жылы жауып қоя салар еді. Полицейлерге неге көп қару беріледі? Менің ойымша тәртіп сақшыларының жүйкесі жұқарған. Оларды оқыту керек. Оларға адам жетіспей жатыр. Полицейлердің іс-әрекеті бақылаудан шығып барады. Сондай-ақ тәртіп сақшыларының арасында нәсілшілдік бар. Жұмысшы тап тұратын аудандардағы жағдай қатты ушығып кеткен. Осының бәрін ашық талқылап, шешу жолдарын іздеп табуымыз керек. Биыл Францияда полицияның қолынан екі адам бақилық болған. Жол ережесін бұзған олар сақшының талабына құлақ аспаған. Ал былтыр осындай жағдайда 13 кісі көз жұмған. Рейтер агенттігі оққа ұшқандардың көбі қара нәсілді немесе араб ұлтынан дейді. Мұндайда не айтарыңды білмейсің. Полиция тоқта десе тоқтау керек қой. Қайтыс болған жігіт тоқта дегенге қарамай зымырап бара жатқан. Кісілерді қағып өлтірсе не болады? Олай болуы да мүмкін еді ғой. Бірақ баладан айырылу жаман. Ата-анасына обал. Полицейлер бұлай жасамау керек. Негізі менің ойымша екі жақтың да кінәсі бар. Басты жауапкершілік мемлекеттің мойнында. Бүлікпен ештеңе шешілмейді. Билік жастармен тіл табысып жұмысты күшейту керек. Мүмкін жастар үшін жұмыс орындарын көптеп ашу керек шығар. Көп жерде ереуілдердің соңы тәртіпсіздікке және қақтығысқа ұласты. Полиция көзден жас ағызатын газ шашуға мәжбүр болған. Жалпы 2000 көлік пен 500-дей ғимаратқа зақым келген. Осы сәтке дейін 900-ге жуық адам қамауға алынды. Олардың жартысы Парижде ұсталған. Сондай-ақ 249 жандарм жарақат алды. Франция президенті Эммануэль Макрон бүгін Брюссельде Еуроодақ саммитіне қатысу керек болатын, бірақ шұғыл елге оралды. Жас жігіттің өлімі үлкен толқу тудырды. Енді бәрін сабырға жеңдіріп, тыныштық сақтайтын кез жетті. Үкімет үнемі осыған үндеп жатыр. Полиция учаскелеріне, мемлекеттік мекемелерге, мектептерге шабуыл жасалды. Бұл әрекеттерді еш ақтауға болмайды. Ғимараттарды қорғап жүрген барлық адамдарға алғыс білдіремін. Толық тұрақтылықты орнатуға күш салуымыз керек. Франциядағы бүліктен кейін көршілес Бельгияда тәртіпсіздіктер басталды. Еуропалық басылымдардың хабарлауынша, Брюссельде қауіпсіздік күшейтілген. Сарапшылар бүгінгі түн оңайға соқпайды деп болжайды. Өйткені қазірдің өзінде Франциядағы ірі қалалардың көшесіне 40 мыңнан астам полиция шығарылды. Ашынған наразы топтың да қарасы көбейіп жатыр. Көп ұзамай Макрон арнайы құрылған дағдарыс штабының отырысын өткізуі тиіс. Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі басқармасы Франция құқық қорғау органдарындағы асқынған нәсілшілдікпен күресті күшейту керек деп мәлімдеді. Біз өз тарапымыздан алдағы жылы жазғы олимпиада ойындары өтетін елде тез арада тыныштық орнаған тілейміз. Мендегі ақпарат осымен тәмәм. Сөз тізгіні өзіңізде, Қасымхан. Рахмет, Ернат, мардымды ақпаратыңызға. Қымбатты көрермен, біз хабарымызда одан әрі жалғастыратын боламыз. Ал енді ел жаңалықтарына оралайық. Орал қаласының іргесінде алапат өрт шықты. Қызыл жалын Сарыарқа шағын ауданына таяп қалған. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше шамамен 5 гектар аумақта құрғақ шөп пен бұта жанып кеткен. Жалынды сөндіруге 66 адам мен 21 бірлік техника жұмылдырылды. Жедел штаб жұмыс істеп жатыр. Мамандары қауіп беті сейілгенін хабарлады. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Қалада күндіз 33 градус ыстық болды. Ақтөбеде 17 жастағы скутер жүргізушісі көлік апатынан қаза тапты. Кәмелетке толмаған бозбала ВАЗ автокөлігіне соқтығысқан. Қасындағы 19 жастағы жолаушы облыстық көпсалалы ауруханаға жатқызылды. Қазір жол қозғалысы ережесін бұзу бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Жалпы жыл басынан бері елде мопедтердің қатысуымен 100 жол көлік оқиғасы тіркелген. Салдарынан 4 адам опат болып, 107-сі дене жарақатын алды. Екеуі көз жұмды. Тәртіп сақшылары көбіне жастар зардап шегеді дейді. Сондықтан скутердің рөліне отырмас бұрын тиісті курстан өтіп тәжірибе жинауға кеңес береді. Ата-аналарға да кәмелетке толмаған балаларына мұндай сыйлық әперер алдында ойланғаны абзал екенін алға тартуда. Өкінішке орай жүргізушінің үшеуде кәмелет жасқа толмаған бозбалалар. Скутер және самокаттар жүргізушілері велосипедшілерге арналған жолақтармен жүруге тиіс. Егер олар болмаған жағдайда жол бөлігінің
оңжак жанымен жүрүүгө уруксат берилет. Жана де коргоонсуз шлемдер менен жарык кайтаргыч кийимдер менен камтамасыз этилүү кажет. Астанадагы Сагадат Нурмагамбетов атындагы аскерий коллеж уландары кабылдауга дайындыгын баштап кетти. 9-сынып бүтүргөн талапкерлер кужаттарын тамыздын 1-нен 5-ине дейин тапшыра алат. Аскерий коллежге түшүүдүн шарттары кандай? Әріптесім айтып береді. Нұрлыбай Нұралиев, Сағадат Нұрмағанбетов атындағы әскери колледждің бірінші курс ұланы. Әкесі де әскери салада қызмет етеді. Нұрлыбай да оның жолын қуып, отанын қорғағысы келеді. Сондықтан колледжге түсу үшін бір жылдай тыңғылықты дайындалған. Оқу үлгерімімен қатар дене шынықтыру және психологиялық дайындық кезінде ата-анасы қолдау көрсеткен. Егер де жүректеріңіз осы саланы қаласа, сіздерге міндетті түрде осы әскери салаға келу керек деп ойлаймын. Себебі бұл тек қана осы өздеріңізге ғана емес, сонымен қатар толықтай елді қамтитын саланың бірі болып келеді. Яғни сіздер өздеріңіздің материалдық жақтан ғана емес, тек қана рухани, сонымен қатар өзіңіздің ер екеніңізді дәлелдейсіздер. Колледжді сержант дәрежесінде бітірген соң Нұрлыбай білімін әрі қарай жоғары әскери оқу орындарында жалғастырмақ. Жалпы Нұрлыбай сияқты әскери колледжде жыл сайын 400-ден астам талапкер құжат тапсырады. Тек іріктеуден өткендер ғана осында тегін оқу мүмкіндігіне ие болады. 4 кезеңнің бірінші кезеңі кәсіби психологиялық іріктеу, екінші кезең әскери дәрігерлік сараптаманы жүргізу қағидасына сәйкес медициналық тексеруден өтеді, үшінші кезең дене шынықтырудан өтеді, төртінші кезең конкурстық іріктеу және оқуға қабылдау. Жылына негізі 140 студент қабылдаймыз. Құжаттарды қабылдау тамыздың 1 мен 5 аралығында жүргізіледі. Ал конкурсы қабылдауда арнайы комиссия тамыздың 20-сында өткізеді. Қабылдау комиссиясының шешімі 21 тамызда жарияланады. Бақыт Топтаева, Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24. Жалғастырайық. Атыраудың орталығындағы Исатай Махамбет алаңында заңсыз сауда саттыққа тыйым салынды. Қазір жергілікті әкімдік аумағы 4,5 гектар болатын алаңның 400 шаршы метрден астамын кәсіпкерлік мақсатта пайдалану үшін тендер жариялады. Бұған дейін азаматтар осы алаңда батут, велосипед, балалар машинасын жалға беріп, балмұздақ, мақта сатумен заңсыз айналысқан. Қала тұрғындары да орталық алаңның базарға айналғанын айтып шағымданды. Енді жергілікті билік кәсіп иелерінің заңды жұмыс істеу үшін осындай шешім қабылдаған. Ниет білдіргендер 27 кәсіпкерлік нүктені тендердан ұтып пайдалана алады. 436 квадрат метр бөлігін тендерге жарияланады. Ал басқа ашық алаңы халықтың демалуына ешқандай кедергі жоқ. Ұтып алған адам өзінің орнында тұрады. Жарияланбаған жерге мана машиналар, паровоздар, батуттар қойылған жағдайда полиция қызметкерлерімен, кәсіпкерлік бөлімімен шаралары алынады олардың. Қарағандылық оқушылар мен студенттер металлург мамандығының қыр-сырымен танысады. ArcelorMittal Теміртау компаниясы мен Шаңырақ волонтерлік орталығы өзара әріптестік меморандумына қол қойды. Осы келісім аясында 30 шақты түлек жаз мезгілінде металлургия комбинатында жұмыс істеп табыс табады. Алпауыт өндіріс ошағы жастарда еңбекке қалай баулиды, әріптесім Қарлығаш Қасетова баяндайды. Металлургтерді отты мамандық иелері дейді. Қып-қызыл өзен болып аққан металл ыстық жалын 20 метр жерден бетті шарпиды. Ал домна пештері тау-кен өндірісінің әміршісі сияқты. Бүгін жастардың алғашқы жұмыс күні ол техникалық қауіпсіздік ережелерінен басталды. Сегодня был крутой день. Бүгін мен үшін ерекше күн болды. Біз алдымен техникалық қауіпсіздік туралы нұсқаулықпен таныстық. Одан кейін емтихан тапсырдық. Жастарды өндіріс саласына тарту өте пайдалы деп ойлаймын. Керемет әсерге бөлендім. Металлургия комбинатының жұмысымен бір күнде танысып шығу мүмкін емес. Кәсіпорын автокөлік пен теміржол көлігі қатынайтын бүтіндей бір өндірістік қалаға тең келеді. Мұнда жүздеген кәсіп иелері еңбек етеді. Олардың қатарын енді студенттер мен оқушылар толтырады. Болат қалай балқиды, тепловоздар қалай жүреді, оның бәрі қалай басқарылады. Көбінде осы туралы түсінік жоқ. Менің ойымша кейбір шектеулерге байланысты кәсіпорын жұмысы мен ондағы мамандық туралы жастар көп біле бермейді. Біз осы оқулықтың орнын толтырып, оқушылар мен студенттерге мүмкіндік беріп отырмыз. Олар өздерінің қызықтыратын барлық цехтар алып, жұмысымен танысады. Жобаға қатысушылар комбинатта жеңіл жұмыстарға тартылады. Уақытының көп бөлігін экскурсияға арнайды. Кәсіби маман даярлайтын оқу орындарының жұмысымен танысады. Жобаның басты мақсаты жастардың металлург мамандығына деген қызығушылығын ояту.
Қарлығаш Қасиетова, Зарина Зулпыхар, Қарағанды облысы, Хабар 24. Жезқазған музейінде сақтаулы тұрған көне домбыралар көрмеге шығарылды. Дүлдүл әншілер мен дәулескер күйшілердің қолтаңбасы қалған мұраларды алғашқы болып өнерпаз жастар тамашалады. Шеберлер тарихи ғасырдан асатын ұлттық аспаптар жайлы жұрт біле бермейтін деректермен бөлісті. Күйшілік мектебіне байланысты қазақ даласында домбыраның жасалу ерекшелігі де сан түрлі. Жезқазған музейінде негізінен арқа ән мектебін қалыптастырған өнерпаздардың домбыраларының көшірмесі сақталған. Аса маңызды жәдігерлердің қатарында атақты әншілердің де домбырасы бар. Бұл домбыра біздің музейіміздегі осы этнографиялық коллекциядағы көне жәдігерлердің бірі. Арнайы төкпе ақын орталық Қазақстаннан шыққан Жапақов Маясарға тиесілі. Яғни қос шекті көріп тұрғандарыңыздай қайынынан салынған домбыра. Бұл домбыраны бізге 1985 жылы Жапақов Маясарын ұлы Әбдіқұл тапсырған болатын. Зерттеушілер домбыра аспабы осыдан 4000 жыл бұрын жасалған дейді. Өнерпаздардың қабілетімен тыңдарманның талғамына орай қазір бізге жеткен сипатына дейін көптеген сатыдан өтті. Көрмеге қойылған көне домбыралардың түрлері жайлы жас өнерпаздарға шеберлер ақпар берді. Жалпы біздің Қазақстанның әр өңірі домбыраны әртүрлі жасаған, яғни өздерінің орындаушылық дәстүрімен қатар шеберлерінің жаңағыдай қырсырын өте маңызды болған осы әр домбыраға қарап. Ал жалпы домбыра әртүрлі жасалғанымен оның бөлшектері ортақ. Бұл осындағы ең көне домбыра, Қарағайдан шабылған. Музей қызметкерлері 1980 жылы Ұлытауға шыққанда экспедиция кезінде ауыл азаматы тапсырған көрінеді. Нақты қай жылы жасалған белгісіз. Зерттеушілердің пайымдауынша бұндай формадағы домбыралар 19-шы ғасырдың 20-50 жылдарына тән көрінеді. Қазақпен бірге жасап келе жатқан ұлттық аспапты үйренбес бұрын тарихын білу маңызды дейді ұйымдастырушылар. Сондықтан көрмені алғашқы болып жас домбырашылар тамашалады. Алдағы уақытта жастардың қатысуымен түрлі тәрбие сағаттарын өткізуде жоспарда бар. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үздікбаев, Гүлшахира Серікбаева, Хабар 24, Ұлытау облысы. Қымбатты көрермен, әрі қарай эфирде бет-бет бағдарламасы жалғайды. Хабардың бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев. Ал әзірге арнамызға келіп түскен ақпарат легі осындай. Аман сау болыңыздар.